Орыс тілін менімен бірге 10 күнде үйрен. Бүгін бізде 4-ші сабақ. Сәлем, менің есімім Динара. Орыс тілінде сауатты сөйлеуге, сауатты жазуға үйретемін. Бүгінгі сабақта біреуге бара жатқанымызды, бір жерге жақындағанымызды орыс тілінде айтып үйренетін боламыз. Біреуге жақындап бара жатқанымызды айту үшін к предлогын қолданамыз. Мысалы, мен дәрігерге бара жатырмын, я иду к доктору. Мен досыма бара жатырмын, я иду к другу. Мен анама бара жатырмын, я иду к маме. Және бір затқа, бір жерге жақындағанымызды айту үшін к деген предлогты қолданып айту керекпіз. Мысалы, мен мектепке қарай жақындап бара жатырмын, я иду к школе. Немесе машинамен баратын болсақ, я подъехала к школе. Осы жерде в, на және к предлогтарын шатастырып алмаңыз. Себебі в, на предлогтары бұл іште дегенді, ішінде, сол жерде дегенді білдірсе, мысалы, мен мектептемін, я в школе, мектептің ішіндемін, мен жұмыстамын, я на работе. Ал к предлогы бұл сол жерге жақындау дегенді білдіреді. Мысалы, мен мектепке қарай жақындадым, я подъехала к школе. Немесе ол айтатын болса, я подъехал к школе дейді. Демек, біреуге бара жатқанымызды және бір жерге жақындағанымызды айту үшін к деген предлогты қолданып айту керекпіз. Басқа да сабақтарымды көру үшін менің парақшама міндетті түрде тіркел. 5-ші сабақта орыс тілінде қандай да бір заттың үстінде, астында дегенді айтуды үйренетін боламыз.